Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ұлы даланың жеті қыраты мақаласы жан-жақты талқыланып, ұсыныс пікірлер айтуға жергілікті археолог, түркітанушы, ақын-жазушылар мен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері кездесті. Мақала бойынша мамандар өздерінің түсініктерін айтып, елбасының бастамасын қолдайтындықтарын білдірді. Тарихқа үңілсек, көненің көзін кейінгі ұрпаққа ашып беру біздің міндетіміз, дейді жиынға қатысушылар. Түркітанушы, геолог Бекболат Төлегенұлының айтуынша, мақалада көтерілген мәселелер жан-жақты ой елегінен өткізіп, терең зерделеуді талап етеді. Сондықтан елбасының еңбегінде орын алған пікірлер мен ұсыныстарға тұтастай қолдау білдіріп, жан-жақты ауқымды жұмыстар атқаруымыз міндеті тұр, деді ол. Бұдан бөлек мақаладағы архив 2025 бөліміне тоқталып, не істеу керек екендігімізді ашып айтып берді. Облыстық мұрағаттарды мұқият зерттеу арқылы отан тарихын жергілікті материалдармен толықтыру бойынша ғылыми ізденіс жұмыстарын жандандыруға тиіспіз, деп өз сөзін түйіндеді. Сондай-ақ археолог маман Андрей Астафьев те Маңғыстау өңірі аспан астындағы мұражай болғандықтан қазба жұмыстарымен зерттейтін көне байлықтарымыз жетерлік, дейді. Бұл бағыттар бойынша да жүктелген міндеттерді орындап, қыруар жұмыстарды жасайтын боламыз, деді археолог маман. Көп деген проектілердің шаң басып қалатыны белгілі, архивтік материалдар көп. Бұл жаппай қазақ жеріне өте маңызды мәселе. Оның ішінде біздің Маңғыстау өлкесін локалды түрде алып қарайтын болсақ, көп деген мәселелер қажеттетеді. Мысалы айтар болсақ, көрші жаққа мемлекетте кіріп шығу сияқты аралы мемлекеттік деңгейдегі нәрсе. Сондықтан бұл архив дейтін 7 жылға созылған бағдарлама деп отыр. Үлкен үміт артамыз бұл мәселеден. Архивтік материал дейтін өте қажетті нәрсе. Сонау антикалық кезеңнен бастап күні бүгінге дейін кезеңді жинақтап, басып, тек басып, жаппай шығарып қана қоймай, оны мына қазіргі IT технология дейді, жалпы интернет бетіне кез келген адам оқи алатындай мүмкіндікке шығару керек.